Аманбаев Әбдірахман Әбдіханұлы, Ғұмарбек Дәукеев атындағы Алматы энергетика және байланыс университетінің IT-инжиниринг кафедрасының профессоры. 1960 жылдың 22 қарашасында оңтүстік Қазақстан облысында өмірге келген. Физика-математика ғылымдарының кандидаты. Қазақстан Республикасының жоғарғы оқу орындары жүйесінде жас мамандарды даярлауға қосқан үлесі үшін Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 28 жыл грамотасымен марапатталған. Білім, есептегіш техника және тағы да басқа салаларды дамытуға арналған көптеген ғылыми мақалалар жариялаған. Oracle бірінші рет пайда болған кезде өте маған қызық көрінді. Біріншіден, екіншіден бұл сабақтан сабақ беретін мамандар да онша жоқтығын. Сондықтан мен курсқа барып, осы оқып, Oracle негізінен Oracle қазір дүниежүзінде ең өте жиі қолданатын деректер базасын басқару жүйелері және бұның ақпараттарды қорғау мүмкіндіктері өте жоғары. Сондықтан осыған келдім, сабақ бердім. Себебі қазіргі кездің өзінде де Алматыда, Қазақстанда өте үлкен фирмаларда, банктерде көптеген мамандар керек. Сондықтан осыны біз АОС-ке пәнді кіргізіп, осыны ары қарай сабақ беріп бардым. Бірінші, бұл біз кіргізген тұғымыз. Бұл мамандықтардың себебі әлі күнге дейін дүниежүзі бойынша, мысалы, Oracle бірінші орында тұр. Сондықтан талай уақытқа шейін әлі негізгі деректер базасын басқару жүйелері болып есептелінеді. Ол бір. Екінші SQL сервер, SQL тілі барлық деректер қозын басқару жүйелері негізінен SQL тілін қолданады. Сондықтан бұлар әлі күнге шейін негізгі деректер базасын басқару жүйесінің бірі болып есептелінеді деп ойлаймыз. Мен мақтана аламын. Себебі бұға дейін мысалы АОС-те бітіргендердің жұмысқа орналасу мүмкіндігі дәрежелі өте жоғары. Мысалы, қанша процентмен толық айта алмаймын, но өзім хабарласып тұратын студенттердің бәрі өз мамандығы бойынша жұмысқа орналасқан. Мен өзім ойлаймын, егер де олардың бәрі өз мамандығы бойынша жұмыс істей беретін болса, ол мұғалім үшін бізге негізгі жетістік осы есептелінеді. Ал Қазақстандағы вуздармен салыстыратын болсам, жұмысқа тапқанмен де өз мамандығы бойынша жұмыс істеп жатыр деп айта алмаймыз. Ал біздің АОС-тегі студенттердің көбісі өз мамандығы бойынша жұмыс істеп жатыр, оны мен айта аламын. Дәл қазір кезде жылдан жылға жұмысқа орналасу қиындап жатыр. Себебі қазір бұндай мамандықтарды дайындайтын IT мамандардан айтатын вуздардың саны өте көп, одан шығатын студенттердің саны да көп. Бұл да бір конкуренция. Біздің негізгі мамандығымыз сол конкуренцияда бәріне төтеп бере алатындай студенттерді дайындау.